Осы алты тағамдар бауырдың жауы, бауырды құртады және шірітеді. Видеоның соңында емін айтатын боламын. Емін білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін қараңыз. Пайдалы видеоны бастамай тұрып, сіздерден өтініш: егер каналыма тіркелмесеңіз, тіркелуді басып жіберіңіздер, лайк баспасаңыз, лайк басыңыздар және де колокольчикті басып қойыңыздар. Сол кезде менің видеомды бірінші болып көретін боласыздар. Және де бауыры ауыратын достарыңызға таратыңыздар. Бұл каналдың дамуына өте маңызды. Алдын ала рахмет, бауырларым. Бауырға зиянды тағамдар — ол фастфуд. Фастфудқа жататындар: гамбургер, фри, чипсы, тағы басқа. Бұл өнімдер құрамында зиянды майлар, хош иістер мен хош иісті күшейтетін заттар бар. Қышқыл өнімдер, жидектер, оның ішінде мүкжидек, кориандр, тағы басқа. Келесі тұздалған ет, құс еті, түрлі маринадтар. Бұлар бауырға тым ауыр келеді екен. Келесі жануарлардан шыққан майлар: шошқа майы, майлы құстар, үйрек және қаз. Бұл азық-түліктер бауырға ауыр. Сондықтан проблемалардың алғашқы симптомы — тамақтан кейін денсаулығыңыздың нашарлауы. Алайда бауыр ауруы бар екенін білсеңіз, эксперимент жасамаңыз. Пісіру, ұн тағамдары мен тәттілер, бұлар да ауыр, ас қорытуына қиын болады екен. Дәмді дәмдеуіштер, тұздықтар. Дәмді азық-түлікті көптеген адамдар сүйеді, бірақ, өкінішке орай, оны пайдалану бауырдың жұмысына теріс әсер етеді екен. Алкогольді сусындар. Ең бауырдың ең жауы — алкогольді сусындар барлық түрлері. Алкоголь бауырды тез бұзады, оның жасушаларын бұзады. Сондықтан осы органның кез келген ауруы жағдайында сіз тек шектеу ғана емес, алкогольді толығымен алып тастау керек, ішпеу керек. Жалпы, бауырдың емі көп. Мен сіздерге ұсынатыным — ол емдік шөп, Алтай емдік шөптері. Құрамы тек қана 100% кәдімгі кептірілген шөптерден тұрады. Сбор, жиынтық. Осы жиынтықты ішіп, яғни бір ай үзбей ішсеңіз, бауырыңыз қалыпқа келеді. Бұл емдік шөп бауырды тазалап емдейді және де барлық организмнің иммунитетін көтереді. Емдік шөпті тек қана ауырғанда емес, алдын алу үшін де ішуге болады. Емдік шөпті алу үшін описанияға номер қалдырып кетемін, толығырақ сол жерден білетін боласыздар. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазақ елі аман болсын, сау болыңыздар!